армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін не болды жобасының кезекті түсірілімі. Бүгін бізде қонақта Байгайс жобасының жігіттері Жалғас, Байгайс ұлттық арнасы. Қош келдіңдер. Байгайс ұлттық арнасы. Байгайс ұлттық арнасының резиденттері. Қош келдіңдер, көңіл-күй қалай? Көңіл-күй өте керемет. Каково? Керемет. Хороший был. Біреу білсе, біреу білмес. Біз Байгайс енді бастағанда Нұрекен біздің командада болған. Әлі күнге дейін мені сұрайды, Иван деп ше. 2 жыл болды ма? Жаралы сезім 2 деген болып түсіргенбіз, сол жерде Нұрекен Иванның рөлін ойнады. Оразан уақытында как раз. Күшті болып, енді келатқанда травма алды ғой бұл кісі. Жоқ, соны неге шығарып жібердіңдер? Жоқ, шығарып жіберген жоқ, травма алды. Сөйтті де енді 2 ойын банкада отырып қалды. Біз арендаға жібердік. Андай боғауыз естіп білмеймін ғой бұрын. Ол кезде мен андай ғой, колледжде жұмыс істеп жүрдім да. И мен ана мұғалім болғаннан кейін енді кішкене қиындау болды ондай жерде жүріп. Боғауыз сөз көп, андай боқтайтын сценалар. Енді қазір колледжде емессің ғой. Қазір түсе беруге болады. Қазір похуй бара беремін. Қазір неге шақырмасқа? Қазір не қылады мен? Басқа Иван тауып алды. Апа-дем Иван тауып алды. Қап-қара өзі. Жақсы творчествода, шығармашылықта не жаңалық болып отыр? Қандай жоспары бар? Так, жаңалық бізде Мағжан. Айта бересің. Бұйырса, Алла бұйырса. Творчествода жаңалық Мағжан Түркияда киноға түсіп кетті. Бұйырса күзде шығады. Кино аты қандай? Көшеден. Киноның аты не болды? Кино аты енді сәл андай да, адал алаяқтар. Уже смешно, да? Прикол что-то. Комедия ба, енді сондай рабочий ат дейді, біз негізі бүкіл сол жаңа түскен жігіттері бар, бәрі ауыстырайық дедік атын. Бұл ат кішкене сәл сезім тәлкегі деген. Сен главный рөлдесің ба негізі? Бірақ келеді екен. Ермек екеуміз түстік. Нормально, бір айға барып келдік. Ермек деген дәстүр деген. Иә. Көрермендер білмей қалуы. Ермек Шынболатов дәстүр кинофильмінің басты актері. Менің жанымда түсіп бақытты шығар деп ойлаймын. Ермек саған сәлем. Иә, сол екеуміз барып түсіп келдік, бір айға созылды. Енді 10 октябрь күні шығады екен. Күзде бұйырса. Күзде бұйырса, иә. Сол жаңалық сол. Октябрь деген қазан, иә? Қазан. Қазақша сөйлейік деп. Қазақша сөйлейік. Сол жаққа барып түсіп келдік, енді көреміз. Алғашқы дебют болды, главный рөл болғаннан кейін. Бір жағынан өзіміз енді Байгайс болып үлкен кино түсіретін болғандықтан бір сол атмосфераны сезіну керек болды да, бірінші. Білмеймін, өзіміз сөйтіп істедік, дұрыс па, дұрыс емес. Ол атмосфераны енді мен өткенде де біз екеуміз киносында түстіңдер, жалпы сол жерде де бір сезініп алған шығарсың. Жаңа Турцияда сезіндім. Басқа мемлекетте бар. Қызығып барып келдім. Сол, жаңағы сол енді бұйырса өзіміз Байгайс өзінің үлкен киносын бастайды осы жылы. Келесі жылы бұйырса. Сәттілігі бұйырса. Біз екеуміз деген киноны үйдегілер болып, 5-еуміз болып көрдік. Кенде барып ше, қызық екен. Кинотеатрдан барып көріп, сендерді көріп, тем более андай қуанып. Еще тексттерінде, нелерінде, өздерінің нелеріне келеді. Өздері жазып алған сияқты. Бір-екі нәрсе өздері қосып жүрген сияқты. Көрдім да, күшті екен. Полный киноны жаздық қой біз. Дейтін бар. Жегізетін ба? Барып көрдік, ол жерде де енді андай ғой. Гүлнұр Мамасарипова ханымның шақырғаннан кейін, үлкен кино болғаннан кейін, командамен алғаш түскен, алғашқы жеке-жеке емес, оған да жалғаспен Мағжан бөлек киноға түсіп кетті. Мен жынданып бірінші Мағжан кетіп қалды. Топастанып бір айға кетіп қалды. Сосын біз бір ай не істей тұрамыз, онда киноға түсе тұрайық дедік та. Рамазан Амантай мырзаның киносына түстік. Айтпашы, сол кино қашан шығады? Онда сол осы Мағжандардың киносымен қатар шығады. Бір уақытта жарысайын тұрсыңдар ғой үшін бә. Мен енді Турцияның алдында айта кетейін. Пацанский кипиш деген киноға Мағжанмен жалғасып кетіп қалғаны бар еді бір. Соған жынданған ғой негізі. Сен жынданғанды қатты жындағанды Турцияға. Оған кетпейтін ек біз. Егерде? Айтайық осы жерде. Мағжан
бір сериалға түсуге кетіп қалды ғой. 2 күнге ма, 3 күнге. Қашан туасың ба, бәледен бар. Қашан туасың? проектісінде жүр. Қашан туасың, бәлен бәрін бастайтын Мағжан сондықтан. Қашан туасың? Ең алғаш Қызылорда. Кетіп қалды. Алғаш байгайс болып ашылған жарты жылдан асқан уақыт екен. Мен кетпейтін едім. Шақырды. Неде, Навидегі не ғой, болған? Жоқ, мен оған да кетпейтін едім. Просто Мағжан атуға жұмысқа кетіп кетті. В общем, бөлінген мотивация жүргізді ғой, анан естісен аз. Әйтпесе мен кетпейтін едім. Кінәлі емес. Пародиялардан қандай нелер бар алда уақытта жоспарлар? Пародия түсірмейтін еді. Пародия Шеллилардың екінші шықты. Шеллилардың екінші шықты. Ертең бұйырса жұма күні Сұлтан Сүлейман түсірейін деп жатырмыз. Одан кейін Пейеш. Сұлтан Сүлейманда мен қандай рөлдемін примерно? Сұлтан Сүлейманда сіз Сүмбіл әке Юрий Сүмбіл әке бола ма? Қазақстанда сүмбілдер көп қой. Енді осы бастапқы осындай жағдай пародия түсіру бір неге ол қаяқтан шыққан идея, негізі кімнің идеясы? Мен Америкада оқып жүрген кезде айтқым келеді барған жерім. Америкада оқып жүргенде Гонконг деген қаласында. Пародия болғанда, пародия негізі жалғасы идеясы ғой. Мағжанның идеясы. Мен бастамайтын едім оны. Жоқ, неден басталды ғой бәрі, Бесудзигден басталды ғой. Қателеспесем андай бір койкамен бірдеңеде. Ол кезде ойыстып бір кабинетке кіріп, 10 минутта түсіріп, ютубқа сала сап. 4 минут па, 5-ақ минут па, сондай ма, көбісі кісі. Бірақ сөйтіп кейін қазір қарасақ, Боқтау деген страшный. Көп болған, Жоқ, өзіміз түсінбегенбіз жоқ ол кезде ше. Қазір азайды, е? Қазір жоқ, вообще жоқ негізінде. Қазір не қоя жоқ андай. Маленький кеп қалғанда ғана болмаса. Көтім жемеш деген сияқты нәрселер ето, е? Андай, жеңіл желпі. Бұрынғыларын қарасақ, арасында бір-екі сөзі ғой. Смачно боқтағанымыз ғой. Сценарийді бүйтіп болып жүрген арасында бір-екі сөзі қосып. Сценарий жазбайсың ғой, анда бір-екі сөздер қоясың да, боқтаумен толтырып жібересің. Ең дұрыс сөз, малсың ба? Қазір шүкір боқтамаймыз. Просто айбалшып кетті. Біз білмей қалдық қой негізі ше. Шын айту керек, теуіп кететін, адамдар көп қарап кететінін. Осыдан бір 3 жыл бұрынғы ми ғой енді, ол 3 жыл деген әжептәуір уақыт қой. Біз білмейміз ғой соны кішкене киноның пародиясында да киноның өзінде де кішкене андай боқтайтын сахналар көп болған ғой. 532-де де басқаларда да сөйтіп мақсатымыз бір көтеріліп кету болған жоқ боқтап. Қазір енді бәрі андай күшті шығар, андай профессионал түрде съемочный группамен, е? Сол. Өйткені ана баяғы нені түсірген кезде өйтіп білем, бір петличка жақын очы кішкене естілген ғой. Жоқ, қазір енді шілей бұрынғыдай емес, бір 40%-ға өскен шығармыз. Но андай прям команда жалдап өйтіп істемейміз. Но бірақ качество көрінеді. Үлкен киноға істемесек. Үлкен киноны да осылай түрестіңдер. Жоқ, андай ғой. Күшті мысал келтіріп сөйлейтін болып кеткен мен айтпақшы. Соны байқап отырмын. Пародияны бір команда жалдап өйтіп түсірудің қажеті жоқ. Ол времянканың ішін ремонттай берген сияқты ғой. Кішкентай времянканың ішіне қымбат обой жабыстырып, полын ауыстыра берудің қажеті жоқ. Кейін үлкен үйіңді істейсің ғой, новый деген сияқты. Үлкен үй сол кино ғой, тамаша. Жаман мысалмен сөйледің. Жақсы. Әдем кетті. Тағы мысалдар бар ма? Сұрақ қойыңыз, мысалмен жауап беремін. Мысалшы болып кеткен қазір. Мысалы мынандай сұрақ бар. Бізде қазір әлеуметтік желінің қатты дамығаны, көп адам енді, көп жастар әлеуметтік желіде отырады, қарап отырсында бір видео қарайды, сосын комментарий жаза салады, көңіліне тиіп кетеді деп ойламайды сондай. Қазір көп андай буллингке ұшырайды да. Бірдеңе деп жазды, қатты көңіліне алып, хит болған нәрселер деген сияқты. Көтере алмай қалады да. Иә, өздеріңіздің бастарыңызда сондай енді алғашқы жаңағы нелер шыққан кезде, сериалдар жаңағы видеолар шығып жүрген кезде боғауыз көп болды. Қалай қабылдады, сондай нәрсе болды ма, буллингке ұшыраған сәттер болды ма, қалай қабылдадыңыздар? Сол туралы айтып берсеңіздер, мысалға.
өте орынды сұрақ. Мысалға времяның ішінде деп Орынды сұрақ. Жоқ, мысалын сосын келтіремін. Басында иә, андай жаман басында емес, әзілде жазады ғой негізінде. Қазір еще сондай заман болып тұр ғой, TikTok'та, Instagram'да андай мені көрмейді ғой, бәрібір танымайды ғой дейді, о деген жаза салады ғой. Көтінде емес бір бәле деп. Или қарғай салатындар бар, топайша танымайды да. Сөйтіп ол енді қазіргі тілмен айтқанда буллинг қой. Сондайға мен ұшырағым. Сол туралы айтып буллингқа кетіп қалдым. Мысалға, да? Мен стрессоустойчивымын. Мен резюме толтырып деп айтқам өзіме ше. Андай пікірлерге қатты көңіл аудармаймын. Мен оқып шықтым резюмені жақсы. Бірақ бұрын жайдарманда жүрген кезімізде, енді YouTube бастамай тұрғанда, вот сол кезде шынымен де қатты көңіліме аққан. Қандай нәрсе болды енді көңіліңе алып қалған, есте қалған? Біз енді ату құрамасы болып ойнап жүрген кезде ұтылып қала беретін ек қой. Кейбір ойындар өтетін ек. Сол кезде неменеген ол команда өтті, шіріп жүр ғой, аталардың басына жүрма, жесірлер. Неше түрлі жаман сөздер болды. Ойбай. Сол буллинг екен ғой сол Сол буллингқа ұшырадық еді, Мағжан еді? Сен буллингқа ұшырадың ғой? Ұшырадың ғой? Негізінде бұл андай бір адам шын ғой, отырып жаза береді, жаңа оқисың да, ол как будто деп өтіп кете салмайсың ғой, любой адам демейсің ғой, ол ертең осы выпусктың да астына жазуы мүмкін. Сол кезде сіздер сұрайсыздар ма? Жоқ, андай бүйтіп қарайсың да, кішкене бүйтіп настроение түсіп қалады ғой негізі. Мен неге өйтіп жазды екен, мен енді еңбегім ғой дейсің да. Ол енді сырт көз сыныш ғой, может, ол сенің бір минусың көріп тұрған шығар. Ол дұрыс шығар. Енді бірақ просто жаза беретіндер бір сынды дұрыс қабылдайсың ғой. Если мынандай жерде неге бүйтті екен десе, сен өзің қарайсың да, бәрі шынымен де мына жерде артық кетіп қалыпты. Келесіде бір есте сақтайды дейсің да енді. Кейбіреу бар, просто жазып жіберетін. Сол жерде, иә, сол бүйтесің да дейсің да, дальше жұмыс істеп кете бересің ғой. Енді оған отырсаң, отырып қаласың. Кеше болды тура осыны айтпақшы. Кеше? Мен бұрын шынымен де көңіл аудармайтын. Дайректке жазып жібереді, өзіне өзі боқтап ше. Сол кеше TikTokқа өзіміздің әдемі суреттерді салып қойған ғой. Вообще ештеңе жазбаған. Дейтін ба? Фотосессия жасадық командамен. TikTokқа салғам иә, бірақ сөйтіп біреу сіздіктер деп жазып еді. Ева деп кіріп қараймын ғой. TikTok'та ештеңе жоқ, суреті бар ғой. TikTok'та үстін бастан сурет шығады. Жап-жас бала, басына тақиясы бар, мешіттің алдында әдемі болып отыр да бүйтіп. Сосын жазамын. Не үшін сіздіктер деп жаздың деймін. Түнде жауап беріпті. Қалжың ғой братан, хо-хо дейді. Сондай ашуым келіп кетті. Сол кезде бір буллингқа ұшырап қалдым кеше. Ұшырапсың иә? Айтпашы, андай болады, маған Инстаграмда жазып жүреді ғой. Әкеңді, шешеңді ешкімді қоймайды енді, просто ол мен түсінгенім, ол басында білмейсің ғой, мен тұрамын да қабылдаймын да, жазамын сен жайма, нең бар, мен шешемде нең бар, әкемде нең бар, просто ма деп қалжың ғой, брат, аты оқымайсың ғой, сен жауап қайтармайсың ғой дейді да. Сөйтіп да нервішетемін да, скрин жасап, мынандайлар шықты деп сторис саламын, қаптайды ғой жазатындар сөйтіп ше. Сөйлессін деп. Адамдар қатты внимание керек қой негізі ше. Енді внимание керек та, енді үйтіп шықпай қойған дұрыс қой деп ойлайсың да. Біреуге кәдімгі в лоб шешесінен боқтап, ондайлар көбейіп кетті ғой, қазір жаман ғой негізі. Бірақ баяғыда бізде де енді боқтау емес ол. Жалпы ол кездегі ой саны андай ғой, мені танымайды, оқымайды, бәрібір емес па деген. Баяғыда общагада жатыр, Ғани бар ғой біздің аталарымыз. Ол кезде Инстаграм жоқ, ВК бар. Сөйтті Ғани, Еркебұлан Мырзабек келіп подписан. Ол кісінің друзьясын қабылдаған ба бірдеңесі бар? Екеу бір-біріне не қалған? Жоқ. Жаздым, ол кезде қабылдайтын еді ғой, как подписчик кіреді. Сөйтті Ғани күліп жатады да. Еркебұлан Мырзабек ағамызға картошка бар ма деп жазып бәрі оқымайды, танымайды ғой дейді. Сол мысалы қазір буллинг қой. Екі ағамыз сол кезде ұшыраған иә?
Жо картошка сұраған. Күшті ғой негізі. Әне ұшыратып отыр оны, еще ғанимен мынандай болған, бір қызбен түнде сөйлесіп жатыр да, ғани сөйтіп айым күнім бір бәле деп жазып жатты да, сөйтіп боғым деп жазып жатты да дейді. Мен жіберейін ба дейді. Сөйтіп мен басып жібердім. Кетіп қалады ол. Сөйтіп соғыз булингке шығады. Бір оқ болып булингке шығады. Оқ. Ой, тамаша. Күшті екен. Мына сендердің нелерің бүлікке ұшырағандар қызық екен. Басқаларға қараған. Жүрекке алып қойған жаман. Басында болады ғой шынымен ғой, как будто сені ешкім өйтіп жазбаса деп ойлайсың ғой енді. А кейіннен қарасаң жаза береді да, ол негізі андай әркім өзі біледі ғой. Иә. Заман ғой қазір сондай. Отырып жазасы ел, жазды. Сен оны әркімнің аузынан қақпақ бола алмайсың ғой. Булинг деген, жаңа мысалы бір мектепте томпақ қыз болса, соны сен томпақсың деп айтып булинг қой, иә? Онда Томпақын бар десең. Бұл енді булинг енді тікелей жаңағыдай нәсіліне тиісу, жаңағы түріне тиісу, қара нәсілді болса сондай шеттету, кибербуллинг деген ол әлеуметтік желі арқылы жаңағыдай комментарий жазу, комментарий арқылы угрожать ету жаңағы. Біздікі көрдіңіз кибербуллинг болған ғой. Мен жаңа ғана осы тоже сондай буллингке ұшырадым. Свет қойып отқан жігіт саған свет жетпей жатыр, қарасын. Мен сондай ұшырап қалдым. Мен соңғы кездері андай харасмент дегенге көп ұшырап жүрмін. Харасмент? Иә, харасмент деген шығыпты ғой 3-4 жыл. Иә. Ұстап. 2 жыл болған. Ол жерде харасмент негізі көбінесе андай оқытушы мен оқушының арасында жаңағы универде, колледжде де, мектепте де. Яғни мұғалімнің оқушыға кішкене тиісуі. Точнее, ол мысалға байланысты ынтасын білдіруі ғой. Яғни мысалға мен мұғаліммін да, сол оқушысымен тұрамын да, оқи ғой жаңағы бірдеңе, сабағын жақсы оқы, бірдеңе десем, сол жаңағы дүние ма, сол айтып жатқандарым. Жоқ, андай болып тұр ғой. Тек мұғалім мен оқушы емес, жалпы бір қызға барып тиісіп қаласың, ұстап қаласың, или еркек ақпарат ой деп қаласың. Басқа ой. Ойбай бис керек болып тұр ма? Жаман ой ғой, иә, сондай. Ой болып тұр ғой. Сонда харасментке көп ұшырап жүрмін. Қарасын. Оны айтып берейін. Біз офис алдық қой, неден, осы Сейфуллин жақтан. Ол 4-ші қабатта. И всегда жаяу көтерілеміз. И мен көтеріліп бара жатқанда есімде всегда мага артынан келе жатады. Көтімнен ұстап жүрген. Сол мен ойлаймын, ол харасмент. Мағжан менде де талай ұшыраған бұның кесірінен оның бәрін айта бермейміз ғой дегенім ғой енді. Содан жаңа мама деп ойлайсың ғой енді. Иә. Мысал келтіремін деп жатыр еді ғой. Таусылды ғой. Мен қалып қойдық қой. Жоқ, мысалы қалай келтірсін болады? Павлиннің құйрығы әдем болғанмен астында тауықтың көті бар деп еркін ақшып айтып еді ғой. Сол сияқты ма? Сол сияқты буллинг дұрыс емес. Негізі шынымен де комментарий жазып кетеді, ешкім аузына не болмайды ғой өмірде ше. Сонда бір өткенде бір нәрсені көріп отырмын да, айтып отыр, менің сөзім емес енді. Пушкиннің заманы болса егер дейді да, адамды дуэльге шақыратын. Біраз адам аузын жауып отыратын еді дейді да. Біраз адам тыныш өмір сүретін, өлетін білгенде дейді. Ондай қазір нәрсе жоқ қой, дуэльге шақырып ат жая алмайсың, біреуді по факту жүрші дейтін ше. Сондай нәрсе жоқ та, сондықтан ана бүйтіп лағып жатыр ғой бүйтіп ше. Не болса соны жазады. Енді қазір осыған байланысты көп жастар жаңағы видео түсіреді, вайн түсіреді, мысалы TikTok болсын, әртүрлі әлеуметтік желілер, YouTube-ға болсын. Осындай буллингке ұшыраған сәтте қандай кеңес бересіңдер? Не істеу керек мысалы? Бастарынан өтті ғой. Қалай жеңу керек? Өте орынды сұрақ. Мысалмен келтірсеңіз. Мысалмен ит үреді, керуен көшеді, сен не істейсің чотам дейді. Бір ауыз сөзбен. Мен сондай андай бір ауыз сөзбен қол не істеп сайлап. Сөз байлап. Не істеп тастай алатын ғой. Жоқ, жаңа буллинг, бірақ мен соңғы кездері байқаймын, қазіргі жастар бір сезім тал болып кеткен ба? Қабылдай ма? Білмеймін, детский травма, буллинг, травля. Көп шығып кетті ондайлар. Депрессия, бірдеңе. Депрессия. Андай ғой, депрессиялау ма? Мен ойымша ол кінәнің бәрі ата-анадан. Садикке жібереді да, балама ұрыспа дейді, мектепте ұрма дейді, балам деп ше. Соң ол бала сөйтіп өседі да, одан кейін ешкім сөзін көтере алмай қалады. Деп нәзік болып, оған не мұғалім ұрыспаса,
тәрбиешісі, ей қой деп, ол мектеп дейтін тәрбиенің ортасы ғой. Ата-ана не үйінде тәрбиелемейді, дұрыс па? Баяғыда жаңағы сөзіңді бөліп жіберейін, үшке десең. Мектепке апарған кезде былай айтатын болыпты да. Мұғалімде бар. Еті сенікі, сүйегі Иә, мен естідім. тәрбиеле. Сүйекпен айналысатындар. Иттермен алатындар бар. Сандықта береді ғой. Әке шешенің жаңа ұрыспа деп айтатыны дейді ғой. Саған апарған кезде өзінің ата-ананың өзінің жауапкершіліктен қашуы ол негізі ше. Ана өзі ұрысқысы келмейді да, мысалға грубо бәрі емес, садикке апарды, өзі жаңа басқа жұмыстармен ұрыспаңдар, бірдеңе істеме, өйтпеңдер, бүйтпеңдер дейді да. Өзі шыдамайтын болғаннан кейін дүние ғой енді ол деген. Кеше мен бір видео көрдім TikTok-тан, Қытайдың садигі. Балалар, кішкентай балалар, андай тамақ істеп үйреніп жатыр. Техника істеп төсектерін жинап үйреніп жатыр, сөйтіп жатыр да. Комментарийін оқысам, бір әйел кісі жазыпты да, мен садикте тәрбиешімін. Қытайша жазғанды оқып отырсың әлгі жерде, или қазақша жазған? Буллингке ұшырадым мысалы. Буллинг болып Жақсы ал. сөйтіп бір қазақстандық тәрбиеші кісі жазыпты, мен садикте тәрбиеші болып жұмыс істеймін, бір рет тәрбиешілерге төсегін жина деп істеткен едім, соны видеосын көріп ата-анасы келіп, сен неге бүйтесің, не үшін төлеп жатыр, сен не қарап жүрсің деп ше. Енді жаңағы осындай нәрсеге буллингке ұшыраған жастар қандай кеңес ақыл айтумен жоқ, ол неден шықты? Тәрбие тал бесіктен дейді ғой. Жаңа 16 жасар бала қайдан депрессия ұстағыш болды? Ол сол анау кішкентай күннен келе жатыр ғой ол. Неге сіз осыны садиктен деп жатсыз ғой? Садиктен басталып жатыр ғой сол әлем бәрі. Көрдіңіз бе? Сіздер мен біздің кезімізде ондай болмады ғой. Менің мұғалімім көк көмбек сақинаспен оқыған. Бізді вообще анау садиктен қастарын бояп келгенде бүйтіп шымшып жылатып қайта жүрген. Шашың өссе жылайтын боламыз ғой. Қасымыз көрінбейді деп жағалап. Жоқ, бізде жігіттердің шашы өсіп кетсе, ағайлар ұрсатын. Қайшымен алып береді ғой. Акам ток па деп бүйтіп былай. Қыздарға қысқа кигізбейтін, не сен әлі кішкентайсың деп бояндырмай, тәрбие сондай болды. Қазір енді мектептің қасынан өтіп баратсам өткенде Анаңыз кішеге тұрды сен. 10 жыл болсын мектеп бітірген биыл. Әлибек көкем ұстап отыр ғой. Метроға кетіп мен үй жағынан өтіп баратын жерде мектеп бар. Сонда бір қыз оқушы қыз ғой. Қысқа киіп алған ғой, татам қысқа енді ше. Оқушы екен. Мен ойладым, таныстым ба? Не болып баратыр деп ше, жаймен. Шынымен де ата-анадан ғой. Ойбай, балама тиіспін. Мектепте мұғалім өлтіріп жатқан жоқ қой баланы. Тәрбие беру керек, ұрсу керек. Шапалағын жеп алу керек. Сіз қандай кеңес айтасыз? Енді оны мысалы сондай жастар деп айтып жатырық қой, бізде енді жастар әлі 30-ға жеткен жоқ. Негізі бірақ енді басқа қазіргі салыстырмалы түрде жаңа 14 жасар, 15 жасар балалардан қарағанда көргеніміз бар болғандықтан айтып жатқан ой ғой, енді ақылды қабылдамаңыздар. Оны өзгерте алмаймыз ғой біз болды енді. Біз сәлдік жаңа басқа болсын. Енді қазір осы келатқан кісілерге айтатыным оғандай аузы жабық балық қармаққа ілінбейді дейді. Көттеріңді қысып жүрген. Жоқ, не айтамын басқа? Білмеймін енді. Мен көп көрем. Двордан үйден шығып келатқанда біздің двор енді қоршалып тұратын, сонда жас мамалар ғой қазіргі. Жас мамалар көп қой. 20 мен 25 жас аралығындағы қыздар ғой. Солар мама ғой енді біздің мамашалар. Мамашалар ма? Мамашка. Бірінші балалары ғой енді мен аналық махаббат қой, бірақ сонда да бүйтіп кейде слишком ба деп бүйтіп қараймын да. Соны баласы өткенде де көріп қалдым. Сен кішкентай бала бір кішкентай баламен ойнап отырды да, екінші кішкентай баламен сөйтіп ойыншық машинадан тек қалды ма? Мамасы деген жүгіріп, ты что бьешь, бір бәле? Жоқ, бала мен бала ойнайды. Бала буллингке ұшырады үшін, Буллинг емес, анау баласы да сүмсік болып қалады ғой ертең. Жауап бере береді, сол үшін дейді.
баяғыда мен есімде бір рет 3-ші классымда ма ауылда 5-ші класстың баласы мені ұрып, мен бір рет үйге барғанымда ұрысып берген маған ше. Онда ойнама деп ше. Бізге де сөйтіп айтады. Сөйтіп вообще айтпайтын ек қой. Ұрды ма мәңден жарыпты деп айтады. Таяқ келмей болды. Бала, ол достасақ бала деген сол ғой. 10 минутта төбелеседі, 10 минуттан кейін қайтадан дос болып жүре береді. Иә. Оған ата-аналар, одан кейін ананың мамасы шығады, мен мынау екеуі ұрысады. Сондай заман болып келеді қазір. Жаңа бір рет мен есімде, осы 3-ші класс екен, бізде андай бір Төрт қой? 4-те. Көршім болады. Көрші балаға андай қанаттармен басына шеге біз не істеп лақтырып ойнайтынбыз ғой. Иә, батя өзі жасап берген ғой сондай. Атып ойнап жатыр. Жаңа ағашқа қадайын деп лақтырып еді, көрші кісінің әйелінің, көрші кісінің баласын көрші бала тиді да басына. Бүйтіп қалады. 9 секундта тұрып кетіп, құлады алайын. Шеге ғой. Өлтіретін шығар дедім ғой, короче. Батя жүгіріп кетті, ана шашып тастады да, ёб твою мать. Үйтіп мені ұрысып жатыр, анаяқтан баласы кетті. Дұрыстап ойнамайсың ба деп, ана өздерінің балаларын ұрысады да. Андай, чем біреудің баласынан сразу жауып алмайды да ана. Бұл жерде не үшін басқа жерде ойнамайсың ба? Иә, мысалы сөйтеді да, короче, ойнамайсың ба енді бірдеңе. Енді мына жаққа да айтып жатыр ғой енді ол, бірақ Басыңа каска киіп жүрмейсің қазір бай сақтасын ғой, қазір вообще ондай нәрсе. Сенде андай қорғану, бұл оқытады. Жоқ, қазір ондай болса, ол бірден сотталып кетесің ғой. мынаның атасы мына жаққа, мынаның атасы мына жаққа. Мысалы бір команда ойын жүрсіздер ғой қазір, бір-бірлерін қаншалықты деңгейде түсінесіздер. Мысалға, Нұрлан екеуміз 32 жыл болды да бірге жатқанымызға. И Нұрлан менің не жегім келіп отырғанын осы тұрғанда бұл менің ойымды айта алады. Мысалы, айтшы, не жегім келіп отыр? Манты. Манты жегім келіп отыр. Мысалы, дұрыс тапты да. Соны қазір біз тексереміз. Екеуіңізді. Точно ма ол? Иә, точно. Қазір кімге қоямыз бірінші нені наушникті қойып құлаққа қаптап Алдаймыз ба? Ақ сары жасыл үстін отатамыз қап-қап дейтін өлең ғой ол. Саған сөз айтып Сөз жасырайын ба? Ол ма жасырайын? Иә, сен тауың керек. Мен даусым шығаруым керек пе? Шығармай тұр, естімейді ғой. жаймен жаймен. Автоматты түрде лаулайды. Малшысың дедің ба? Маржан. Сен дауысың шығармай Андай, десең. біз естімейді қатты. Жидал ғой, кәдір. Өлең әкет қалырыр да просто мен өлең таппаймын, ойнамаймын. Ойнамай өсің. Давай. Көлме, айтшы. Сөйлемей қойып. Тош. Ай. Қалайсың? Екеу. Сүйікті әнің қандай? Сүйікті әнің қандай? Қатар басынан. Мен ше, тауып отырмын, өлең әкет қалатыр ше. Бармаса сетші. Басынан. Сүйікті. Бармаса. Сүйікті. Жотам. Ботам. Сүйікті. Басынан сетші. Қалбаса. Қалбаса? Қалбаса. Қалбаса. Кайфия. Кайфия. Қалайсың? Қайтайық? Қалайсың? Қандайсың? Қалайсың? Қалайсың? Иә. Қалайсың? Сұрап атып күтіп. Маман деген нәрсе сұрайды. Светофор. Маман. Манты. Мал. Светофор. Светофор. Машина. Машина. Пешеход. Пешеход. Кассатор. Пешеход. Пешеход. Газель. Такси. Газель. Газель. Музыка қосылды ма? Бағжан. Бағжан. Ауылына. Ауылда. Кетті ма? Сен бағып жүр. Қашан келеді? Болды, өте тамаша, керемет. Енді кімге? Иә, өте, иә. Көресің, қожа. Бірақ андай бәрі дұрыс та, бірақ қатты сөйлеп жатсың, айқайлап. Музыка езіне алады ғой. Бар ма? Мен таппайсың. Бар ма музыка? Жоқ әлі. Бірақ дүкістіп Қосылып отқан секілді. Дауысын шығарып айтты ма? Иә. Жоқ, ана. Андай жай ше, бірден қазір осылай сөйлеген деп айтасың. Кеттік ал. Жоқ, қан дауыс шығып айтты. Саусақ. Сауда. Саусақ. Саусақ. Ауылда. Саусақ.
Басқа сөз айтшы. Сарымсақ. Орындық. Ой, мағыш қой. Ашып түсіндіріп айтсайшы. Кітап. Кітап. Жақсы. Рубашка. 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 Наушник. Дауыс. Тауық. Наушник. Тауық. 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 Сумка. Қомырак. Сумка. Сумка. Ноутбук. Ноутбук. Ручка. Куртка. Ручка. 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 Дәптер. Өзің ойнай берші. Өзің ойнай берші. Зарядка. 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 Аю. Аю. Отыр. Отыр. Партада. Мазга. Аю. Аружан. Аю. Ару. Аю. Аю. Отыр. Ату. Аю отыр. Партада. Екі қолың қалтада. Ойнамайды екенсің. Саусақ. Сумка. Кітап. Мұрын. Почка. Тіс. KFC. Ерін. Лангвей. Қас. Өзімізге ұнады. Ой, тамаша. Иә, мәсі, кәдімгідей мықты. Ойын екен. Біразын мықты. Біразын тапты. Өлең әкет қалады екен шынымен де. Иә. Бармасай. Иә, құрметті көрермендер. Ойбай, кәдімгідей. Осымен бүгінгі түсірілім өз мәресіне жетті. Ойын қызықты болды деп. Өзімізге ұнады. Бүгінгі шығарылымда қонаққа келген ату жайдарман тобы, чемпиондар, Байгай жобасының жігіттері, бауырларымыз, достарымыз Мағжан және Жалғас көп рахмет.